ақтөбелік сынықшы Бада лепесованың түсіне аталары еніп аян береді емші болашақта елді әйел адамның басқаратынын айтады Бада лепесованың әлеметтік желіде ем жүргізетін тобы бар телеграм арнасына 26390 адам тіркелген дертіне шипа дегендер емшіге келмей ақ осы топқа сурет жіберіп онлайн түрде ем алады ал инстаграм парақшасында емші тікелей эфир арқылы бата береді батаға он мыңнан астам адам қатысады сынықшыға қаралатындардың саны соңғы кезде тіпті көбейіпті еліміздің әр түкпірінен шақыртулар жиі түседі танымал адамдар мен шенеуніктерге дейін ем алады екен емші қомақты ақша ұсынып қабылдауға келгісі келетіндердің бетін қайтарып тастайтынын айтады әкім болса да көппен бірге кезекте тұрады Бел маңғыстауға барған сапарында облыс әкімінің орынбасары ем алу үшін хабарласыпты кім болса да қара халықпен бірге келіп ем алады ақшасы бар екен деп бөлек қабылдамаймын маңғыстау облыс әкімі орынбасарының әйелі екі күн кезекте күтіп отырды орынбасардың өзі келейін десе халықтан ұялады келмейін десе ауру жанына батып барады үшінші күні шырылдап әйелі келді аталардың рухы рұқсат берді халықтың адамы азамат қой деп үйіне баруға келістім бірақ әкімін деп шіренсең қарамаймын әкім деп емес ауырған адам деп келдім дедім қорқып кетті костюмін шешіп кейді. бел омыртқасындағы жарығын емдеп бердім дейді бағдагүл епесова меруерт түсіпбаева мен жүрсін ерман мойын омыртқасындағы жарығын бағдагүл сынықшыға емдетіп тәуір болып кеткен иығын жарып алған ерке есмахан да сынықшының емін алыпты қалқаман сарин қолының ауыратын жерін емшіге көрсеткен 17 жеті жыл бөпелі бола алмай жүрген әнші наркенже серікбаева сынықшының батасынан кейін сәби сүйіпті сынықшының еміне күмән келтіргендер сондай ақ ауыр сөз айтқан адамдар кейін өздері кешірім сұрап алдына келеді екен бағдагүл емшінің айтуынша Бейл димаш құдайбергеннің анасы белгілі әнші светлана Айтпаева да емделіпті бір басқосуда әнші омыртқасының ауырып жүргенін айтады ақтөбелік айтыскер рақын жұлдыз қожабекова бағдагүл ханымға бар емделіңіз жүрсін ағаны да емдеп жатыр дейді светлана әуелі ағаларыңды емдеп алыңдар деп қолын сілтейді сол күні кешкілік аяғын шығарып бағдагүлге келіп кешірім сұрап шыққан жерін салдырып алған көрінеді көлік қағып кетіп 14 жылдан бері аяғының сынған жері әбден жаннан батып қиналған жұлдыз қожабекова да сынықшының емінен кейін шауып кеткен сынықшы көп нәрсені түсінде көретінін болашақта ел тізгінін әйел адамның ұстайтынын айтады елбасын әруақ барс болып күзетіп жатыр барстың көзі жасыл болады бірақ неге екенін білмеймін оның көзі қызыл болып көрінді маған бір күні түсімде елбасын көрдім үлкен клубтың қақ ортасында тұрып жиын өткізіп жатыр адам көп қою түтін қазан қазан ас асылып жатыр мен бұрышта елеусіз тұрмын бір кезде қазақстанның тұңғыш президенті келіп жатыр деп айқайлады халық жол берді елбасы менің қолымнан жетектеп сахнаға қарай алып кетті қолымнан ұстаған кезде жан жақтың бәрі жарық болды Айналымдағыларды танымаймын ақтөбедегі танымал адамдардың қасынан өтіп бара жатырмын солардан биік болам ба деп ойлап қоям. елбасы сахнаға алып келіп сенің орның осы жер күт деді ол кезде мені ешкім танымайтын дейді сынықшы бағдагүл бұл тұсты жақсылыққа жорыпты осыдан кейін есімі елге таныла бастаған көптеген адамдар сынықшыны түсінде көргенін ақ тақтың үстінде отырғанын айтады екен бекет атаның басына барған кезде ата түсіме еніп қырық тоғыз мүшелі жасқа келгенде атқа қонасың деді көптің тілегі қабыл болатын шығар аян түстерді көп көремін көріпкелдердің көпшілігі қазақстанда бір жылдары әйел адамның бол болжайды дейді белгілі сынақшы бағдагүл бойында ерекше қасиеттің бар екенін бала күнінде байқаған ырғыз ауданының тәуіп деген ауылында 1979 мың жылы 31 бірінші желтоқсанда дүниеге келген ата анам ұл баланы күткен екен сол күні барлығы жаңа жылдық кешке кетеді анам үйде босанып қалады менің қыз екенімді білгенде бетіме қарамай ана жерге қоя салшы депті бірақ әкем қыз жақсы құт келеді деп мені қатты жақсы көрген ал сынықшылық қасиет бала кезімнен біліне бастады бірде әкем қорада аяғы шыққан лақты қорапқа салып алып келді мен төрт жаста едім әлгі лақты аяп аяғын сипап орнына түсірдім сәлден кейін лақпен бірге ойнап кеттім дейді танымал сынықшы осыны байқаған әкесі атамыздың сынықшылығы осы қызға қонайын деп жүр деп ойлапты атасы біртай сынықшы болған кісі екен сынған шыққан жерді бірден сеземін біреудің қолы шығып кеткенін байқасам салып бергім келіп тұрады ауырған жерін сипасам жаным жай табады бала кезімде бір жері сынып ауырып жатқан адамның үйін жағалап жүремін шешем ұрысып мені шкафқа қамап қоятын шашым жалбырап үсті басым құмқұм болып жүретін менен көбі қорқатын мына қыз ауырады деп менсінбейтін дейді бағдагүл күліп кейін ағайын туыстары бала болса да сынықшылығын мойындап сынған жерлерін салдыратын болған ақтөбеге келген жылдары мынадай оқиға болыпты бағдагүл үйден шықса есік алдына көлік тоқтайды машинадан бір келіншек түсіп келе сала құшақтап жылайды жеті жылдан бері бөпелі бола алмай жүр екен түсінде бағдагүл еніп осындай мекен жайда тұрамын келіп ем ал деген екен қалай сені емдеймін деймін. Өзімде балалы бола алмай жүрмін дедім өзім он балалы үйде өстім тамақ жетпейтін шешеме ренжейтін едім өзімнің бір ұл бір қызым болады деймін аузым дуалы не айтсам сол болады дейді емші әлгі келіншек сынықшыға келгеннен кейін сәби сүйіпті екі жылы 14 төртінші наурыздың қарсаңында сынықшы үш күн қатты қызуы көтеріледі түсіне бекет есет назаралы аталар мен сынықшы біртай ата кіріп аян береді басында қарасыласып қолымнан келмейді дедім аталар түсімнен шықпай қойды содан түс көріп жатып мына шалдарды алдап жіберейін деп қоям өзімше қулық жасап содан иә yeah, емші боламын дедім ұйқыдан оянғанда өзімді жеңіл сезіндім қарным ашып жатыр екен дейді белгілі сынықшы бағдагүл осылайша емшілікке бір бет бұрды бірде руслан есімді жігіт баласының жамбасы шығып кетіп ауруханада жатқанын айтып көмек сұрапты әйелі дәрігер екен аса сенбеген емші баланың қисайып тұрған жамбасын шапалақпен ұрып жіберген кезде тарс етіп орнына келеді алғашқыда алдаға серік қоспа намазыңды дұрыс оқы деп ақыл айтатындар көп болды сол әбден миыма сіңіп қалған ешқайда бармаймын әруаққа сенбеймін сөйтіп жүргенде жынданып кетуге қарадым бір күні жылап аталарыма маған ештеңе керек емес өлсем өлейін балаларыма зиян келмесе екен дедім аталар мені аяп құранды қалаған кезіңде оқы деді дейді сынақшы бағдагүл аталардың рухы қараңғыда жарық елес болып көрінетінін айтады радио сияқты құлағыма аталардың даусы келеді қараңғыда елесін көремін дейді сынақшы бірде санашының түсіне бекет ата кіріп аса таяққа ие болатынын оны күйеуі берікпен бірге келіп алатынын айтқан биыл мамыр айында бекет атаның басына зиярат етіп барғанда атаның әруағының нұсқауымен аса таяқты алып қайтыпты атаның көрсеткен жердегі таяқты таяқтың басында адайлардың белгісі бар бірақ бекет ата адайларға ренжлі екен менің атымды пайдаланып итіне дейін семірді Ойлайтында ақша деді таяқтың басын қиып тастады деді емші сынақшы карантин кезінде көптің сұрауымен онлайн ем жүргізе бастаған сөйтіп әлеуметтік желіден топ ашыпты сондай ақ ақтөбеден бөлек нұрсұлтан қаласында емдеу орталығы бар желідегі парақшасында емшіге алғыс айтқандардан көз сүрінеді сынықшы қазір адамдардың ақшасына құнығып адамгершілікті ұмытып бара жатқан жандарға алаңдаулы мешіттер көбейгенмен оның барлығынан пайда жоқ екенін адамдардың жан сарайы ашылмайтынын айтады осы сәтті пайдаланып бір нәрсені айтқым келеді маған әйелдер көп келеді әсіресе енелер қауымына айтарым бар енелер мектебі мықты болуы керек отбасындағы жастарының ажырасуына енелер кінәлі келінді жамандамаулары керек үйге келін жақсы ниетпен келеді оның кемшілігін іздеп шешесін кінәлағанды қою керек енелер мектебі дұрыс болмай отбасында береке болмайды дейді танымал сынықшы бағдагүл ханым достар біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін